игерілмей қалған миллиондар. Қостанай облысының бюджетіне тексеру жүргізген есеп комитеті 425 миллион тенгенің өз мақсатында жұмсалмағанын анықтады. Мемлекеттік сатып алуларды да уақытында жүргізбеген. Ал бизнес үшін аймаққа бөлінген 566 миллион тенгені жол жөндеуге жұмсаған. Сөйтіп мердігер компанияның еншісіне орындалмаған жұмысына 215 миллион тенгені аудара салған. Ал тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының құрылысы аяқталған 5 нысан әлі пайдалануға берілмеген. Есеп комитетінің өкілдері олардың құрылысына республикалық бюджеттен 1 300 миллион тенге бөлінген айтады. По результатам контроля бақылаудың арқасында бір лауазымды тұлға әкімшілік жауапқа тартылды. Тағы 7 лауазымды азамат тәртіптік жауапкершілікке тартылып отыр. Оның үшеуі бейінді бөлімдердің басшылары. Сонымен қатар бюджеттік бағдарламаның 9 әкімшісі де жазадан жалтарған жоқ. 7 әкім бюджет қаржысын дұрыс жұмсай алмаған үшін жауап беруде.